Қайдан болды? Мә, үй сатып алған жақсы болды. Осы үйді енді деген не істеу керек? Енді машина қарауға барайыншы. Жеттім, самокатымды алып машина қарауға. Міне, енді қазір машина қараймын. Машина сатып алу керек маған. Басекелер бар ма? Мә, ешкім жоқ па, не сонда? Мен онда машина қарап өзім ала берейін. Қазір дамып кеткен заман, өзің деген ала береді екенсің, ешкім жоқ жұмыс. Қазір мен өзіме таңдап алайын. Мә, өзіме осы машина ұнады, осыны енді үйге апарып тастайыншы. Мына жерге полиция несін қойып қойыпты ғой, менде әлі права жоқ, тез қаштым, әпесі мені полиция ұстап алар. Үйге қарай қаштым. Әпесі полиция ұстап алып, бәлесінен аулақ болайыншы. Мына жерге гараж ашып қояйын, гаражға кіремін. Мә, гараж өзінің алдына шықсаң ашыла береді екен ғой. Машинаны қойып қояйын. Мә, айтпақшы, бүгін нағашы апам келеді екен ғой. Енді не істеймін? Гаражды қазір жауып тастайын мен. Жауып отыр. Үйге кірейін де. Нағашы апам үйге келеді, тамақ дайындайын. Киімімді ауыстырып алайын. Болды. Енді тамақ дайындап қою керек астыға түсіп. Қазір мен холодильниктен тамақтар алып, тамақты істеп тастап, тамақ қолымды жуып алайын да. Енді тамақ істеп тастау керек, қазір тамақ дайын болайын. Мына мен нағашы апам келіп қалыпты ғой, қазір үйде есігін ашайын. Ой, қалайсың, балам? Жақсы, апа. Маған бөлме дайындап қойдың ба? Мен машинамен келіп едім. Апа. Гаражды ашшы, кіргізейін. Иә, апа, өзіңіз таңдап алыңыз бөлме. Иә, давай аш. Гаражға ашамын. Аштым, апа. О, маған орын дайындап қойсың ғой. Иә. Жетеді ғой, екі машина сияды ғой. Иә, қазір күт, сия ма екен, көрейік, құрсын, жайлап кіргізейін. Ей! Ей, апа! Ей, сен кішкене ары қарай істеші, құрсын. Мен ананы итеріп алып кетіп жатырмын ғой. Просто нем, машинам үлкен да. Апа, сіз бірінші кіріп кетіңізші, өзім қоямын. Ойбай, машинам керім ғой кәдімгідей. Иә. Қайдан алдың? Бағана ғана салоннан алып келдім. Ә, мен де сол салоннан алып кеткенмін ғой. Давай, сен кіргіз. Иә, кіргіземін. Тамақ дайындап қойдың ба? Мен қарным ашып келатыр жолдан. Апа, сіздің деген праваңыз бар ма? Бар. Мә, маған да права алу керек. Правасыз айдап жүрмін мен просто. Давай, бол. Тамағың қайда енді? Ортада тұр ғой, міне. Иә, болды. Всё. Сен неше ертең бүгін бір жаққа барасың ба? Барам ғой. Барма, үйде отыр. Неге? Сол, мен саған запрет қоямын. Жұмысқа бармаймын ба? Қандай жұмыс жасайсың сен? Мен бе? Мен деген өзім деген полиция болып жасаймын. Онда бара бер, жақсы. Бірақ кешкі 10-нан кейін үйде болатын бол, түсіндің ба? Иә. А мен қыздармен клубқа барып келемін. Апа, менің тамағымды жеп қойдыңыз ғой. Болды, мен жедім, кет бар. Ой, Мен ма. кеттім, ұйықтап аламын, сен үйде отыр, түсіндің ба? Иә. Жұмысқа барасың ба? Жұмысқа қазір шақырса барамын. Сосын үстіңе дұрыс киім киші, зат мынау. Иә, Полицейский иә. киімің қайда? Иә, киемін қазір. Сен комнатаң қайсысы? Мына комнатта өзіңіз таңдап алыңыз, сосын қалған комнатты өзім аламын ғой. Так, мына туалет, ванный. Ей, туалет, ванныйың лас лас қой, не жуып қоймайсың? Е, апа, бүгін ғана алдым ғой үйде. Сонда да лас лас болып тұр. Кішкене ремонтташшы. Иә, апа. Мына комната менікі болды. Мына ішінде туалет, ваннасы бәрі бар екен. Давай, Иә, кет, иә. менің бөлмемнен шық. Онда апаны бөлмемде сәндеп Үйімді қояйыншы. сәндеймін мен. Иә. Мә, мені жұмысқа шақырып жатыр ма? Мә, иә. Енді бөлмемді не істеп тастадым, енді жұмысқа барайын. Кеттім. Так, мен қазір клубқа барамын ғой, қыздармен тез тез боялайын. Ей, сен неғып жүрсің? Ей, Иә. жұмысыңа бармайсың ба? Иә, Онда иә. кел. Сосын Иә. менің бөлмеме рұқсатсыз кіруші болма, түсіндің ба? Иә. Кет. Апа, ертең машинамызды жөндейік. Иә. Мен қазір кешке қарай, сосын таңда келемін. Қайда барасыз? Клуб, андай қыздармен қыдыруға барып келемін. Иә. Мә, бұдан деген бірден шығады. Сондықтан деген артынан деген аңду керек бұл нағашы апа. Мә, нағашы апаның машинасы күшті екен. Қазір мен киініп алайын ана жерге. Мә, нағашы апаның машинасын айдап кете берейінші. Сосын машинамды деген айдатпайтындай кілттеп қояйын. Кеттім енді нағашы апаның машинасымен. Нағашы апа, Ау. кетіп жатырмын сіздің машинаңызбен. Әй, неге менің машинамды аласың? Қаштым. Жұмысқа барайын қазір. Мә, шеф деген жұмыс қайтадан болмайды дейді. Уже ұсталып дейді. Енді үйге барайын нағашы апаның машинасын. Мә, нағашы апа гаражды ашып қойған екен, машинаны кіргізіп қояйыншы маған машинасын. Так, қазір машинамды айдап кетейін. Ой, сен жұмыстан келгенсің ба не? Иә. А, иә, жұмысқа барасың ба? Жоқ, қазір деген үйден душқа түсіп, не, балдарыммен шығатын болармын. А, иә, жақсы, мен машинамды айдап кете берейін. Үйді күте отыр. Иә, енді үйге кейін алайыншы. Мә, мен деген нағашы апамды аңдиын деген ғой. Бұрынғы мопедім бар еді, мотоциклім. Соны деген нағашы апамды аңдишы сонымен. Қазір мен оны әне кетіп жатыр, мен қазір мотоциклімді шығарып алайын. Мә, мотоциклімді шығарып алдым. Нағашы апа мына жаққа кетіп еді, соны енді Ол деген, айтпақшы, бана сөйлесетін клубқа барамын деп жатыр еді ғой. Мен мына жерде клубқа келіп алайын. Міне, еще машинасы тұр ана жерде. Мә, ана жерге мен де мотоциклімді жұмыстың алдына қойып қояйын, ешкім ұрлап кетпесін. Кілт қояйын қазір. Болды, енді кілт қояйын. Нағашы апа қайда кетіп қалды? Ой, бана ғана клубтың алдында тұр еді ғой, қайда кетіп қалды? Ема, а. Мә, нағашы апам машинасын ұрлап кетті ғой. Нағашы апам бана клубқа, міне, нағашы апам жүр, жігіттермен жүр ғой еще нағашы апам. Мә, мә, ана қара киімдегі бала клубта жұмыс істейді екен. Қазір подругалары келетін шығар. Мына подружкаларым неге келмей жатыр? Соқсам да алмайтын несі. Ой, алло, алло, құрбым, мен бармайтын болдым. Не үшін, не үшін? Ой, мені ата анам жібермей қалды. Жақсы, онда өзім қыдырып жүре беремін. Жақсы, онда мына өзім жерде қыдырайын. Подругаларым жүр ғой. О, апам келатыр. Қашты. Ой, ойбай, онда өзім бара берейін мейрамханаға. Ей, мен машинам қайда? Туй, машинамды ұрлап кетіпті ғой. Мә, ана жерде нағашы апам ана жаққа кетіп жатыр, не үшін екен? Артынан андай, о, уф, құлап қалдым. Алдын түсіріп тастайыншы. Болды. Мә, міне, алдын түсіріп алдым енді. Апам артынан қалып жүре берейінші, әпесі. Бұл клубқа барады екен ғой, ема. Подругалар қасына келмей қалды, көрінбей қой. Көрініп қалмау керек. Міне, мына жерде жүр, қай жаққа барады екен? Көрініп қалмау керек. Қасынан танымайтын адам болса. 20-ның ішіне кіріп кетейін ба или? Айналып отыр ғой. Үйге айналып келе жатыр ма сонда, или басқа жаққа қайтадан кетіп жатыр ма? Мә, басқа жаққа кіріп кеттім ғой. Нағашы апа қайда кетіп қалды? Мә, ана жаққа кетіп қалыпты. Қай жерінде кетіп жатыр енді? Мә, адасып кеттім ғой, қазір іздеп тауып алайын. Мә, міне, тауып алдым енді де. Мына жерге асықпай кішкене қойып тастайын мотоциклін. Қойып тастайын да енді. Кеттім. Жерде кофе ішіп жатыр ғой мынау. Мен, айтпақшы, мотоциклін кілттеген жоқпын, қазір кілттеп тастайын, кілтпен. Кілттедім, болды. Нағашы апа отыр ғой ана жерде. Ой, бүгін подружкаларым келмей қалған жаман болды. Бірақ қазір кофе ішіп отырмын, жақсы болды ғой. Қазір үйге барармын, ана інім не ой, сол інім не істеп жатыр екен қарайын. Ой, болдым мен. Келатыр ғой. Үйге барайын тез, ол үйде боламын деп еді ғой. Балдар мен кешке қарай шығамын деп еді. Қазір мен тез тез барайын. Үйде бар ма екен Көрмей қалды қарайын. мені. Мен көрмей қалды ғой. Кетті, мен артынан қалып қоймау керек. Антып келатырмын артынан. Мә, мына жақта басқа біреудің үйі бар ма, не? Ой, мен адасып кеттім ғой, жақсы, қазір басқа айналып алайын. Үйге кіріп алайын тез. Ой, мынау ғой. Ей, інім, неғып жүрсің? Ну, просто балдарымдан келатырмын. А, жақсы, жақсы. Мен сен кешке шығады деп ойласам? Жоқ, балдар қазір шақырып қалды. Не, не істеп жатсың, қасқа? Ой, мен М, отырып просто. алдым. Ой, мен қыдырдым, бірақ подружкаларым шықпай қалды. Кеттім мен, ұйықтаймын. Білемін ғой, Тамақ апа. дайындап қой, сосын, түсіндің ба? Неге, апа? Сол. Үйде қыз сіз емес пе? Сіз Жоқ, дайындаймыз. жоқ, мен қонаққа келген адам, давай сен дайында. Қазір Қазір Қытайдан кейін тұрамын да, сосын қараймын. Онда. Маған стейкпен, сосын хот-дог, бургер, пицца, сосын панкейк, сосын сумен коктейль. Иә, иә, апа, дайындап қоямын. Мына жерде далаға шығып дайындайыншы. Уф, міне, стейкпен мына Ой, тұр, қарап аяқтарын, жекенің аяқтарын дайындайыншы. Ой, інімнің қайда? Ей, дастархан әлі пустой. Қазір қарап келейін оны, қайда жүр екен. Ей, мынау не істеп жатыр? Тез болсаңшы. Сол, апа, піспей пісіп пісіп болмайды ғой енді. Ой, өзің дайындамасам, кетші. Иә, иә. Кеттім, панкейка жасай беремін. Жоқ, сен барып жата бер, мен тез тез өзім жасай О, апа. Бүгін жақсы адам болайын деп тұрсыз ғой. Мен ұйықтаймын енді. Ұйықтап алайыншы, апам сосын оятады ғой. Ей, жап. Айт, сосын шкаф жауып ұйықтаймын. Інім, тұр. Тұр, інім. Же, тамақ дайын. Сен дайындамаған тамақты мен 5 минутта дайындап тастадым. Иә, иә. Қумаш, мен ұйықтап отқаныма 2 сағат болды ғой. Қайдағы 2 сағат? Давай, отыр, тамақ. Әй, шетіне отыр сен, ана шетке. Неге? Сол сол жақта орның. Қазір тамақ жеп алайын. Уф, не қалды ғой шыққаны? Қазір жеп қояйын осыны. Тамақ жеп болдым, енді ұйықтау керек маған. Інім, сен Ал. коктейліңді ұмытып кеттің, мен саған әлі берген жоқпын ғой. Мә, ішіп ал. Иә, иә. Коктейлін ішіп алайын. Мен тағы қала жаққа шығып келемін. Күшті екен, ема. Бітті, болды, енді ішіп болдым. Енді үйден от жаға тұрайын. Үй деген салқындап кетті. Телевизор қосып қояйын. Міне. Ең жақсы, рахмет саған. Иә. Давай, келесі тентек болма. Иә. Бір аптадан кейін келемін қайтадан. Давай. Иә. Сонда мен шарф алмайсың ба? Жақсы, өзің кете берейін. Иә, кете бер, апа. Ема. Давай. Миды ашты ғой осы апа, еба, кеттім, ұйықтаймын енді.